оқырмандар, сіздердің назарларыңызға белгілі Ұлыбританиялық жазушы Джоан Роулингтің «Гарри Поттер» шығармалар топтамасының қазақша нұсқасын ұсынатын боламыз. Бәріңізге белгілі, бұл кітаптың негізгі бас кейіпкері Гарри Поттер, сиқыршылар мектебінің оқушысы. Бұл оқиға желісі бойынша бұл кітапта Гарри Поттер мен оның достарының бастан кешкен оқиғалары баяндалатын болады. Бұл кітаптың қазақша нұсқасы Алматы қаласынан 2021 жылы жарық көрген. Біздің кітапханамызға бұл кітаптың 4 бөлімі түсті. Бұл кітап негізінен айта кететін болсақ, 1997 жылы Гарри Поттер және пәлсапа тас атауымен ағылшын тілінде 1997 жылы жарық көрген екен. Бұл негізінен бұл кітап желісі, бұл кітап негізінен өзінің авторына үлкен коммерциялық табыс әкелген кітап болып табылады. Бұл өзі авторын айтуы бойынша, өзі бұл поезда келе жатқанда бұл оқиға өзінің ойына оралып жазуды бастаған екен. Бұл негізінен кітап фэнтези жанрында болғанымен, ішінде әртүрлі жанр кездеседі. Ғашықтық жанр, қиялға жайып, жаңағы әдеби оқиғаларда кездесіп отырады. Бұл негізінен авторын айтуы бойынша балаларға арналған кітап болғанымен, бұл негізгі тақырыбы өмір мен өлім. Бұл кітапта негізінен жемқорлық тақырыбы, балаларға арналған жаңағы қызықты оқиғалар тақырыбы болсын, жалпы әртүрлі тақырыптар қозғалады. Бұл негізінен аударма негізінен қазақ тіліне тікелей ағылшын тілінен аударылған. Біздің кітапханамызға ағылшын тілінде, қазақ тілінде және орыс тіліндегі нұсқалары бар. Кітапханаға келіп оқыңыздар.